Сонымен, жоғарғы ГИ эндоскопиясы дегеніміз не? Жоғарғы ГИ эндоскопиясы дегеніміз медициналық гастроэнтеролог аузыңыз арқылы, өңеш арқылы асқазанға камера бекітуден түтіп өткізетін процедура. Бұл бізге асқазан немесе 12 елі ішектің бірінші бөлігі арқылы бүкіл ас қорыту жолының ішкі бөлігін қарауға көмектеседі. Сіз мұны нақты уақытта көре аласыз. Эндоскопияның көмегімен біз кішкентай жараларды, кез келген қан кетуді, асқазандағы полиптерді немесе тіпті өскіндерді анықтай аламыз. Сонымен қатар ол эзофагит немесе гастрит сияқты жағдайларды диагностикалауға көмектеседі. Эндоскопия бұл тәжірибелі қолдарда бүкіл тестті орындауға 1 минуттан аз уақыт кететін қарапайым тест. Бұл тестті орындау үшін сізге шамамен 2 сағат немесе одан сәл көбірек уақыт аш болу қажет. Бұл тестті ең жақсы нәтижелерге қол жеткізу үшін бос асқазанмен орындау жалғыз талап.